Қазақстан Республикасы президентінің іс басқармасы медициналық орталығының ұлттық госпиталінің хирургтері жергілікті дәрігерлермен ота жасады. Операция қандай әдіспен қалай өтті? Толығырақ алдағы сюжетте. Алматы қаласынан келген ақ халаттылар өңірдегі дәрігерлермен кездесіп тәжірибе алмасты. Үстіміздегі жылы басталған жоба президенттің іс басқармасы медициналық орталығының қолдауымен өтеді. Осы мақсатта нөмір бірінші қалалық ауруханада нейрохирург дәрігерлер жиналды. Жергілікті управление здравоохранениемен меморандумға қол қойылды. Соған байланысты біз мамандар Ошаққа келіп, облыстарға барып, ол жерде нейрохирург, хирургтар да бар, онколог, тағы да басқа көптеген гинекологтар да бар, уролог, көптеген мамандар келіп, өзінің тәжірибесімен бөлісіп, мастер-класс, операция жасап, және докладтар, қызықты докладтармен бөлісіп, консультация да жасалып жатыр. Нейрохирург дәрігерлер 1956 жылғы пациентке омыртқаның каналын босату отасын өткізді. Ол микроскоптың көмегімен жүзеге асты. Операцияға жергілікті дәрігерлерде қатысып, өз шеберліктерін көрсете алды. Ұзақ уақыттан бері бел ауырған, белінен аяғына берген нерв жүйкесі қатты қысылғандықтан. Сол себептен біз отаға алып, сол омыртқаның каналын босату отасын жасап шықтық қазір. Барлығы сәтті өтті, ешқандай проблемасыз. Осы жердегі нейрохирургтар да өте жақсы мамандар, бұл операцияларды жасап жүрген. Енді кейбір нюанстар болады, бір-бірімізден тәжірибе аламыз. Тек қана біз беріп жатқан жоқпыз, олардан да алатын кездер болады. Айта кетейік, өңірде мұндай ота түрлері жиі жасалып келеді. Ал 1956 жылы туған науқасқа операция наркозбен жасалды. Оның жағдайы жақсы, алаңдауға еш негіз жоқ деуге болады. Пациент поступил в плановом порядке. Пациент ұзақ уақыт ауырған. Жоспарлы түрде оған омыртқаның каналын босату отасы өтті. Оны Алматыдан келген білікті нейрохирургтармен бірлесе жасадық. Микроскопиялық жою әдісін қолдандық. Барлығы сәтті болды. Кешке палатаға шығады. Әрі қарай оны дәрігерлер бақылайды. Жағдайы жақсарғанша 5-7 күн ауруханада болады. Кейін үйге шығарамыз. Осылайша дәрігерлер адам өміріне араша түсті. Әрі ақ халаттылар бір-бірімен тәжірибе алмасып, біліктіліктерін арттыра түсті. Қымбат Садық, Арманья Купов, Ертіс ақпарат.